Сәлеметсіңдер ме? Қазақ тілі сабағын бастаймыз. 129 сабақ, 44 жаттығу, мәтінді оқы, ат қой. Жазғы демалыста Арман мен Нұрлан атасы мен әжесінің ауылына қыдырып барды. Бір уақыт аталарына көмектесті. Бау-бақшаны арам шөптерден тазартып, ретке келтірді. Бірде Арман Нұрланды шақырды. Ағаш түбінде шиқылдап жатқан сарауыз балапанды көрді. Бұл ағаш басындағы ұядан құлап түскен торғайдың балапаны екен. Өзі көп кішкентай жүні жоқ, қызылшақа балапан шиқылдай береді. Арман сатыға шығып балапанды ұясына қайта салды. Атасы немерелерінің бұл әрекетін құптады. Жылы 12 ай кітабынан мәтін неге 3 бөлікке бөлінген? Себебі мәтін біріншісінде Нұрлан мен Арманның атасының ауылына келгені, олардың атасының көмектескені туралы айтылған. Ал негізгі бөлімде Арман мен Нұрланның балапанды тауып алғандығы туралы әңгімеленген. Ал үшіншісінде олар балапанға тиіспей ұясына қайта салғандығы туралы айтылған. Әр бөліктің тақырыбын анықтап, оларға ат қой. Балапанды сипаттау мәтінің қай бөлігінде берілген? Балапанды сипаттау мәтінің бөлігі екінші бөлігінде берілген. Сұрақтардың жауабын жаз. Арман мен Нұрлан аталарына қашан және қалай көмектесті? Арман мен Нұрлан аталарының ауылына жазғы демалысқа барып, бау-бақшаларын арам шөптерінен тазалап, ретке келтіріп көмектесті. Олар қандай балапанын тауып алды? Олар торғайдың балапанын тауып алды. Балалар не істеді? Балалар Арман сатыға шығып, балапанды ұясына қойды. Өзіңді Арманның орнына қойып көр, не істер едің? Ойыңмен бөліс. Иә, балалар. Демек, біз қорғансыз балапандарға тимей, оны ұясына қайта орналастыруымыз керек, балалар. Мен де Арман сияқты балапанды ұясына қояр едім. 45-ші жаттығу. Келесі беттегі сөздерді оқы, оларды 4 бағанға бөліп, мына үлгі бойынша тақтаға жаз. Негізгі етістіктер олар оқы, үз, отыр, жүз, туынды етістік, ойла, майла, тұзда, шекелі, үрле, болымды етістіктер арқандады, болымсыз етістіктер мақтанба, тербетпе, баспа, барма, өтпілеме. 46-ші жаттығу. Берілген сөздерге тиісті жұрнақтар жалғап, туынды есім жаса. Жазғыш, көргіш, білгіш, айтқыш. Балдай дәулетті өнерлі. Енді сөйлем құрастырамыз. Айнұр өнерлі қыз, біздің еліміз өте дәулетті ел. Айдана сынақат жазғыш. 47-ші жаттығы. Суретке қараймыз, оның тақырыбын анықтаймыз. Суретте не бейнеленген? Әңгімеле. Сурет бойынша әңгіме құраған әңгімеңді айтуға дайындал және оны жаз. Мәтінінде сөз таптарының қайсысы қандай мақсатта қолданылғанын анықта. Демек, бұл табиғат көрінісі. Балалар саяхаттауға шықты. Жадыраған жаз айы, балалар серуенге шықты. Асқар тау, норман, айдын көл, жайқалы өскен гүлдер жаныңды жадыратып, қуаныш сыйлайды. Таза ауада керемет демаласың. Барлығы өте көңілді, қандай тамаша. Бізде балалар жазда осы балалар сияқты демалысқа табиғат аясына шығайық. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.